Номері 4-ші дәріс. Тақырыбы: электронды есептеуіш машинаның логикалық негіздері, жоспары. 1-ші буль алгебрасының негіздері. 2-ші элементар логикалық функциялар. 3-ші логика алгебрасының негізгі заңдары. Буль алгебрасының негіздері: есептеуіш техникасының көптеген түйіндерінің функционалды негізі болып, логикалық элементтер табылады. Мұнда өңделетін информация екілік сан түрінде кодталады. Логикалық термині есептеуіш техникасына логикалық алгебрадан келді. Оның негізін салушы ағылшын математигі Джордж Буль. Буль алгебрасы деп аталуы да сондықтан. Ол есептеуіш техникасының цифрлық құрылғыларының әсіресе комбинациялық схемалардың негізі талдау және синтез инструменті болып табылады. Буль алгебрасы тек қана логикалық бір ақиқат тұру және логикалық нөл жалған фальс мәндерін қабылдай алатын логикалық айнымалылар мен функцияларды есептейді. Логика алгебрасының функцияларын беру үшін әдетте аналитикалық немесе кестелік әдіс қолданылады. Кестелік әдіс күрделі, бірақ көрнекі әдіс болып табылады. Кестелік әдісті қолданғанда аргументтердің барлық мүмкін болатын мәндерін және логикалық функцияның сәйкес мәндерін шығаратын ақиқат кестесі құрылады. Үш базалы логикалық функциялар және оларға сәйкес операциялар анықталған: конъюнкция – логикалық көбейту, дизъюнкция – логикалық қосу, инверсия – логикалық терістеу. Логикалық көбейту немесе конъюнкция y тең болады x1 көбейтілген x2 түрінде жазылады. Мұндағы көбейту белгісі логикалық көбейту операциясының символы. Сонымен қатар мына көрсетілген белгілер бойынша да белгілеу қолданылады. Осы функцияны орындайтын логикалық элемент және элементі деп аталады. Логикалық қосу немесе дизъюнкция y тең болады x1 плюс x2 түрінде жазылады. Мұндағы плюс белгісі логикалық қосу операциясының символы. Сонымен қатар олар бір және мынандай белгілер арқылы белгілену қолданылады. Осы функцияны жүзеге асыратын логикалық элемент немесе деп аталады. Логикалық терістеу функциясы инверсия мына түрде жазылады. Мұндағы айнымалының үстіндегі сызықша белгісі логикалық терістеу операциясының символы болып табылады. Бұл функцияны жүзеге асыратын логикалық элемент терістеу немесе емес элементі деп аталады. Элементар логикалық функциялар. Аргументтер саны осы аргументтерден әртүрлі функциялардың санын анықтайды. Аргументтер саны n-ге тең болса, олардың әртүрлі терулерінің саны 2-нің n дәрежесін құрайды. Ал функциялар саны 4-тің n дәрежесіне тең болады. Логикалық алгебра функциялар арасында элементар деп аталатын бір немесе екі айнымалылар функциялары ерекше орын алады. Төмендегі кестеде екі айнымалының мүмкін болатын функциялары, олардың атауы, ақиқат кестелері және логикалық операциялардың белгіленулері көрсетілген. Мына ақиқат кестесінде x1 және x2 айнымалысының мүмкін болатын мәндері көрсетілген. Келесі бағанда функцияның белгіленуі көрсетілген, одан кейінгі бағанда функцияның атауы көрсетілген. Енді біз мына жерде мысалға y 0 деген белгіленуі, бұл жерде яғни y-тің нәтижесі барлық уақытта 0 болады деген сөз. Логикалық көбейту x1 мен x2-нің көбейтілуі конъюнкция. Бұл кезде егер екі айнымалы да ақиқат болса, яғни мәні 1-ге тең болса, онда нәтиже де 1-ге тең болады. Яғни мына жерде 4-ші бағанда 4-сінде x1-нің мәнінде x2-нің мәнінде 1-ге тең, яғни ақиқат. Сондықтан нәтиже де ақиқат болады. Қалған
вакытта 0 тең болот. Сол сыяктуу жаңагы негизги базанын бирөө логикалык кошуу дижункция y7. Мунун мааниде биринчисинде 0, калгандары 1. Ягъни 2 айнымалынын мааны жалган болсо, ягъни 0 болсо, онда натыйжа да 0 болот. Калган вакытта 1ге тең болот. Сол сыяктуу 3-чү базалык бул логикалык терістеу. Логикалык терістеу, ягъни логикалык терістеу. Биринчиси мен мына x2-нин терістеуі, экинчиси мен тур x1-дин. y10 y12. Ягъни терістеу дегенimiz 0 1-ге айналат, 1 0-ге айналат. Ягъни мысалға мына x2-нин терісі мәні мына біріншісі неде 0 тұрған кезде нәтижесінде бізде мына y10-ші 1-ге тең. Екіншісі 1-ге тең. y10 екінші мәні 0-ге тең. Келесі мән. Логика алгебрасының негізгі заңдары. Логика алгебрасында логикалық өрнектерді эквивалентті түрлендірулерді жүргізуге мүмкіндік беретін аксиомалар, ережелер, заңдар және теоремалар бар. Ну, аксиомалар. Жаңа ғана айтып кеттім, мысалға 0-дің терісі мәні 1-ге тең, 1-дің терісі мәні 0-ге тең. X көбейтілген 1 X-ке тең, ал X көбейтілген 0 0-ге тең. X плюс 1 1-ге тең. X плюс 0 x'ке тең. Сол сияқты мына қайталау ережелері x-тің көбейтінділері, мысалы n x-тің барлығының көбейтінділері x-тің өзіне тең. Сол сияқты қосулары ол да x-ке тең болады. Мына терістеу ережесі. X-тің тура және кері, яғни терістеу көбейтінісі 0-ге тең болады. Қосындысы 1-ге тең болады. Терс x-тің тағы да терістеуі x-тің өзіне тең. Коммутатив заңдар. Енді бұл кейбір мына заңдарды білулерің керек. Мысалға мына жерде көбейткіштердің, мысалға қосылыстардың орнын ауыстырғаннан нәтиже өзгермейді деген сөз. Мына жерде де жақсы, яғни нәтижелері бірдей тең болады. Сосын келесі мына ассоциатив заңы. Мынандай түрде жазуға болады. X1 плюс жақшаның ішіндегі X2 плюс X3 бұл жаңағы жақшаның ішінде X1 плюс X2 плюс X3-ке тең болады. Сол сияқты мына көбейтуде. Жақшаны ашып көбейткеннен нәтижелер бірдей болады. Дистрибутив заңы. Ол да мына жерде көрсетілген. Сосын келесі заң жұтылу заңдары. X1 көбейтілген жақшаның ішінде x1 плюс x2 бұл x1-нің өзіне тең болады. Сол сияқты мынандай түрдегі көбейту x1 плюс x1 көбейтілген x2 бұл x1-ге тең болады. Сосын де Морган заңдары. X1 көбейтілген x2-нің терістеуін әрбір айнымалының жеке-жеке терістеуінің қосындысы ретінде жазуға болады. Сондай екі айнымалының қосындысының терістеуін екеуінің жеке-жеке жеке айнымалылардың көбейтінісінің терістеуін әрбір айнымалының терістеуінің көбейтінісі түрінде жазуға болады. Логикалық алгебра заңдарын қолдана отырып логикалық өрнектерді ықшамдауға болады. Мысалы мынандай өрнек берілсін. Бұл өрнекте барлығында x1 бар. x1-ді жақшаның ішіне шығарамыз. Жақшаның ішінде 1 плюс x2 плюс x2 көбейтілген x3 қалады. Одан кейін мұндағы жаңағы мына x2 плюс x2 көбейтілген x3 бұнда да x2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберсек жақшаның ішінде 1
plus x üç kalan. Buna x plus 1 teng boladı 1 aksiyomasını koldansak, mına jerde x2 köbeytilgen 1 kalat. Sonda mına jerdegi jakşada 1 plus x2 kalat. Qaytadan 1 plus x2'miz 1'ge teng bolat. Sonda neticesinde x1 köbeytilgen 1 kalat, ol x1'ge teng bolat. Yani mına örnektin neticesi x1'ge teng boladı. Korta kele bu derste bul algebrasının negizleri yani 3 negizgi logikalı funksiya, konjüksiya, disjunksiya yani inversiya toralı aytıldı. Sondayaq 2 aynımalılarının mümkün bolatın funksiyaları belgileni, olardın atauları, atauı toralı keste körsetildi. Logika algebrasının negizi zandarı aytıldı. Dersin sonunda bekitu sıraqtarı keltirilgen, osumen dersimiz ayaqtaldı.